Алатырау облысының Қызылқоға ауданында жайылым таралып барады. Малшылардан маза кеткен, жерді жалға алған шаруа қожалықтары ауыл малының жайылуына рұқсат етпейді. Оған қоса жауын шашының аздығынан жер де тозып біткен. Қызылқоға ауданының төрт түлігі бұрынғыдай күйлі емес. Тозып кеткен жайылымның өзі тарыла бастаған. Ауыл малшылары қой ешкісін айналдырған 10 шақырымнан асып жайылмай отыр. Себебі жерді жалға алған шаруа қожалықтары жайылымға рұқсат бермейді. Одан қалса өзіне тиесілі жерді қоршап та алған. Осы жерге жайым, осы жер мияның жері ме? Аяғым бәрі жол, менің кілең жеке қожалықтың жерлері ғой, ойдан арады. Біздер осы айналаға жайымыз айналдыр. Кілең мал жайылатын жер ғой осы жерлер. Бүткіл мияның қойы сиыры жайылады. Жылқыш жайылады ар жағына деп жерде. Ар жағының бәрі кілең қожалықтар бәрі. Алып тастаған ғой бәрі жердің бәрін кезінде. Зардап шегіп отырған Миялы ауылының тұрғындары ғана емес, Сағыз ауылында да бұл мәселе белең алған. Тіпті көрші ауданның шаруалары Сағыз ауылының жеріне малын жайып отыр. Соның салдарынан жайылым тарылып, жер тозған. Бұл мәселені біз аталған шаруа қожалықтарымен сөйлесіп ескерту бердік. Алайда осы уақытқа дейін сол ескертудің нәтиже болмай отыр. Біз енді осы қазір жоспарлап отырмыз. Арнайы комиссия құрып, тиісті органдарды қатыстыра отырып, мана қожалықтың жасап отқан заңсыздықтары бойынша тиісті шаралар ұйымдастыратын боламыз. Малын өзгенің жеріне ол заңсыз баққан үшін арнайы заңмен көзделген шаралар бар. Сол шараларды қолданатын боламыз. Жауаптылардың сөзінше бұл күрмеулі мәселе көп ұзамай шешім таппақ. Жауын шашыннан аз түсіп, ойыл Сағыз өзендеріне су келмеу салдарынан да шаруалар тығырыққа тіреліп отыр. Биыл да қысқы мал азығын дайындау қиындық тудыра ма деп қорқады. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау облысы.